Бәріңе сәлем. Бұл шығарылымды және басқа да жобаларды Easy мобилді қосымшасынан көре аласыздар. Easy бұл сенің ойын-сауық операторың. Бір мобилді қосымшада эксклюзивті видеошоулар, подкасттар және тікелей эфирде үздік артистердің концерттерін көруге болады. Сонымен қатар радио, музыка және жүздеген фильм мен ойындар да осы қосымшада. Барлық контентті Қазақстанның кез келген жерінен көруге болады. Ал осының барлығы су тегін. Қосымшаны жүктеп, контент көру арқылы өзіңе бонус жина. Содан кейін бонустарды гигабайт немесе минуттарға ауыстыр. Қосымшаға тіркел, сәтті қаралым тілейміз. Сәлеметсіздер ме көрермендер, сіздермен бірге сан сала бағдарламасының кезекті саным және оның жүргізушісі мен сөйлемесе таңдайы күлмесе маңдайы ұратын сенімді серігіңіз Аяна Габдуллина. Бүгінгі сан саланың кезекті саны жылжымайтын мүлік саласына арнаймын. Және де жылжымайтын мүлік жөніндегі маман келіп отыр, танысып отырыңыздар. Студияда қонақта Венера Габасова. Сәлем, Венера. Сәлеметсіз бе? Қал жағдайыңыз қалай? Жақсы, шүкір. Сізді туғанымнан артық жақсы көріп отырмын, өйткені көптеген өзімді де қызықтыратын, өзгені де қызықтыратын сұрақтардың бүгін жауабын аламыз деген үлкен үміттемін. Тек қана осы жылжымайтын мүлік саласында. Венера, алдымен енді бағдарлама сан сала деп аталғаннан кейін бірінші өзіңіздің мамандығыңыздан бастайық. Осы жылжымайтын мүлік саласында қызмет етесіз және де осы салаға үйрететін мамандықты меңгергенсіз бе? Әлде қалай? Менде жалпы мамандығым градостроительство, жалпы құрылыс саласы бойынша оқығанмын. Сосын кейіннен келе жаңағы финансист қосымша нелер бар ғой, курстар, сол курстарды оқып, білім алып, уже осы қаржылық сауаттылығыңызды арттырдыңыз. Иә, қаржылық сауаттылығымды арттырып, кейіннен уже осы недвижимость саласында жұмыс жасап жатырмын, уже 4 жылдың көлемінде. Құрылыс саласынан, бірақ алыс кетпеген екенсіз, иә? Иә. Бір-біріне туыстас мамандық десек те болады, иә? Енді бағдарлама сан сала болғаннан кейін, әлбетте, оның бәрін алдын ала айтуымыз керек, білу керек. Құрылысге қандай мамандық деп едіңіз? Градостроительство. Ол немен айналысады? Градостроительство жалпы осы құрылыстар, жаңағы жол салу, арнайы бір жаңағы жеке, қалай айтсақ болады, жылы комплекстар салу емес, бірақ соның маңайында жалпы строительство. Төңірегін тазалау жөніндегі маман десек те болады, иә. Ол жағынан мамандық сізді қызықтырмады ма, әлде қызығушылығыңыз басылды ма? Басында қызығушылығым болды, бірақ кейіннен келе уже қызығушылығым басылып, осы салаға жалпы қаржылық сауатты болуға, жеке, қалай айтсақ болады, жеке қазір енді сұранысқа ие сала ғой, жеке баспана деген мысалы айтатын болсақ, 95% халықтың мәселесі, қазақтың деп айтайықшы, 95% қазақтың мәселесі осы үй мәселесі, яғни баспаналы болу, қайдан алам, кімге барам деген сияқты. Сұранысқа ие мамандық болғаннан кейін келдіңіз бе, әлде басыңыздан өткеннен кейін барып келдіңіз бе? Басымнан өткеннен кейін барып келдім. Ал бастаңыз. Өзімнің басымнан өткен жағдай, қысқаша енді менің емес, анамның деп айтайын, иә. Ол кісі кезекте тұр, тұрғын үй кезегінде тұрған кезекте 2017 жылдан бастап ешқай жерде ешқандай ақпарат болмағандықтан, білмегендіктен просто енді күтіп жүре берді, жылдап. Кезекке тұрған, тұрғын үй кезегіне мемлекеттік қызметкер ретінде тұрғын үй кезегіне тұрған, бірақ бағдарламаны күтіп жүре берген. Бағдарлама енді ол уақытта болып жатқан, бірақ ешкім ескертпеген. То есть сен кезекке тұра салып, жаңағындай программаға өзің қатысуың керек деген нәрсе айтылмаған. То есть қазір мысалы сіз тұрғын үй кезегінде тұрсыз, бірінші болып тұрсаңыз да сізді ешкім шақырып, сенің кезегің келіп тұр екен ғой, ала ғой деген нәрсе жоқ. То есть ескертулер болады. Қазір ғой, мысалы кейіннен уже дамып келе жатыр. Жаңағы программа Инстаграмға шығару, осы салада жұмыс жасап жатқан, осы салада жұмыс жасап жатқан қызметкерлер жаңағы мысалы мен сияқты эксперттер шығарады алдын ала, осы аралықтан осы аралыққа дейін осындай бағдарлама болады, мына облыста үйлер мына жерден беріледі, яғни барлығы дайын. Ал ол кезде ондай ештеңе болмаған. 2020 жылы карантин кезінде мама осылай квартирада жүре береміз ба, квартира алайық деген ниетпен мені бастап, как раз мен студентпін ол кезде, енді жаңағындай білмеймін ештеңені, бірақ әйтеуір компьютерден бірдеңкелерден хабарым бар, бірдеңкеге пайдам тиіп қалар деген ниетпен барғам ғой банкке. Сосын отбасы банкке барамыз, очередьте тұрамыз, карантин кезі 2,5 сағат, қателеспесем, сол заманда 2020 жылы 2,5 сағат көлемінде точно тұрдық очередьте. И біз бардық, кірдік, 2,5 сағат кіріп
алған ақпаратымыз где-то бір 5 минутқа жетер жетпес. Программа әлі басталған жоқ, сайттан көре аласыздар. Сайтқа деді да, болды, солай шығарып салды. Сол кезден бастап уже менде неужели бір адам бұны түсіндіре алмайды? Анам айтам, неге отбасы банкке ғана, неге кезекпен ғана деген сияқты қатып қалған қағида жоқ қой, белгілі бір банкпен ғана алу. Басқа программаларда, может басқа бір бағдарламалар бар шығар, может прямой жаңағы застройщиктің өзіне сатып алатын бар шығар, немесе басқа банктерді, енді басқа банктер дегенде уже үйреніп қалған ғой, қазақпыз ғой, кредит алып, кредиттің 2 еселеп қайталағаннан кейін уже екінші деңгейдегі банктерге баруға вообще даже қауіпті деп ойлайды. Расымен де енді осы ойлайды. жерден айтайыншы, осы отбасы банк пен өзге де екінші деңгейлі банктың айырмашылығы неде? Пайыздық мөлшерлемелерінде ғана ма? Пайыздық мөлшерлемелерінде және де енді айырмашылық дегенде егер қазір былай айтатын болсақ, мен негізі екінші деңгейдегі банктерді қолдаймын, өз басым. Бірақ пайызы көп емес пе олардың? Пайызы көп деген кезде, пайызымен салыстырмалы түрде қарағанда қазір отбасы банктің кейбір шарттары өзгерген, оны білетін шығарсыз. Қандай? Мысалы айта кететін болсақ, бұрындары мысалы менің қолымда 50% бар, бірден барып 50% ақшаны құйып ала салатын едім. Ал қазір өкінішке орай мен қазір қолымда 50% бар, табыс көзін растай алсам да отбасы банк маған бермейді. Себебі оценочный показатель, яғни ОП деген көрсеткіш, 16. Бұрын 16-ға қарайтын, 16-ға қарау ол жаңағы пайызы төмен болу үшін, яғни 5%-бен алу үшін болған. Ал қазір сен ОП 16-ға жетпесең де, сенің ақшаң, яғни 50%-ың 16 ай көлемінде счетта жату керек. Содан кейін барып қана ала аласыз. Ал мен 6 ай 50% ақшамды счетқа салып қойып, 6 ай күтетін болсам, менің уже үйімнің бағасы өзгереді. То есть мен мысалы қазір 20 миллионға үй алам деп жоспарлап 10 миллионды жинап бардым. То есть жаңағы 10 миллионның өзін бірден ала салған жоқпын, әрине жинадым. Әрең дегенде үйдің бағасын қуып жеттім, 10 миллион теңгемді жинадым. Сол мен бардым, отбасы банк маған айтады, сіз күтесіз осындай уақыт аралығынан. То есть бүгін салдым, ровно 6 ай күтесіз, 6 айдан кейін барып уже қайтадан жаңағы сіздің несие тарихыңызды, табыс көзіңізді қарап, тексеріп, опыңыз жаңағы 5-ге жетеді. Содан кейін барып уже оформление жасайсыз. Ол тек қана отбасы банктың шарты. Ол отбасы банктың шарты. Ал екінші деңгейлі банкте ондай жоқ. Екінші деңгейдің банкте ондай жоқ. Мысалы сенің қолыңда еще екінші отбасы банкте мысалы көп бағдарламалар тек 50-50-мен ғана қамтитын болса, 50% бастапқы жарнамен, екінші деңгейдегі банктерде сіздер бастапқы жарна 20%-ын құйып өзіңіз таңдаған жерден ала аласыз үйді. Ол жерде күтуге әрине пайыздық мөлшерлемесімен келісем, бірақ сіз отбасы банкке ақшаңызды салып қойып 6 ай күтіп біреудің квартирасына ақша төлеп біреуді байытып жүрген кезде лучше сол пайызды өзінің банкіңе төле. Егер мүмкіндігің болып жатса, жаба алатын болсаң, ол жерде ешкім саған қарсы болмайды. 6 айдан кейін мысалы оформление жасадыңыз ипотеканы, 6 ай уақыт өтті, 6 айдан кейін сіз мерзімінен бұрын жаңағы досрочный частичный погашение деп жатамыз ғой, мерзімінен бұрын бір емес бірнеше айдыкін біріктіріп төлеп отырсаңыз, основной алған қарызыңыз азаяды, яғни пайызыңыз соған ғана жүреді. Яғни долгты азайтқаннан кейін уже ары қарай уайымдамауға да болады, в принципе. Енді қараңыз, Венера, өзімді алайын. Мен өзім енді үйім бар, Алматы жастар бағдарламасы бойынша 3 жыл бұрын алған болатынмын. Енді ол үйді сатып, 50%-ын, енді депозитте 5 миллион 100 ақша бар менде. 13 миллионға тағы қосып, жаңағы жалақыны растамай ала беруге болады деп айтқан біреу. Негізі олай емес, қазір өзгерді екен ғой шарттар. Мен сізге қазір қолыңызға менің өзімнің отбасы банктың приложениесін ұстатамын. Сіз маған осы анықтама бойынша айтып беріңіз. Мысалға, Аянаның делік, менің сіздің депозитіңізде 5 миллион ақша бар. Дәл қазір, Венера, мен сізге өзімнің отбасы банктың қосымшасын ашып беріп отырмын. Менде активте, яғни депозитте 5 миллион 116 мың 977 теңге бар. Делік, ары қарай менің қадамым қандай. Мінекейіңіз. Бұл сіздің депозитіңіз. Қазір енді қараңыз, бұл жерде көп адамдар ойлайды, мен мысалы 5 миллионым бар, все, мен уже бірдеңкені бітіре аламын отбасы банкпен, бірдеңке ала аламын. Бірақ ол жерде основной рөлді играйды, мына жерде сіздің жиналған вознаграждение, яғни сыйақы мөлшерлемесі. Сыйақы мөлшерлемесін көбісі шатастырып жатады жаңағы жылына берілетін госпремиямен. Ол бөлек па? Госпремия бөлек. Жылына мысалы енді қандай да бір депозитке ақша жинайтын болсаңыз, мысалы обычный Каспийдің өзін алатын болсақ, айына 14-15%-пен депозитіңіздің үстіне сыйақы, яғни ай сайын түсіп отырады. Дәл сол сияқты отбасы банкте жылына 2%
пайыздық мөлшерлеме түседі сіздің жаңағы жинаған депозитіңізге. Бұл прямой қатысы бар осы вознаграждениеге. То есть сіздің вознаграждениеңіз сол жақтан жинақталады. Сізде мысалы қазір 5 миллион 195 бар, вознаграждениеңіз 258 мың 260. Опыңыз 15-ті көрсетіп тұр. Бірақ опыңыз 15 емес бұл жерде. Опыңыз примерно, егер сіз орта есеппен сіз 30 миллионның үйін алады деп есептеген жағдайда, сіздің опыңыз примерно 4,5-ны көрсетеді. 4,5, 4,8-ді. Оценочный показатель. Бұл дегеніміз сіз отбасы банкпен ала алмайсыз деген сөз емес. Сіз отбасы банкпен кішкене тағы да үстінен толықтырып ақшаны депозитке Қанша шама? примерно бір 3 миллиондай, иә? 3 миллиондай 8 миллионға толықтырып отбасы банкте 30-да 70 деген бағдарлама бар. Ол жерде 30-да енді, бірақ ол жерде сіз 70%-ын саласыз. 30%-ын саласыз, 70%-ын банк береді. Ол жерде сізге сол бағдарламамен алуға болады, бірақ ол жерде үйді тек бірінші нарықтан ғана алуға мүмкіндігіңіз бар. Тек қана Жаңағы жилой комплекстер отбасы банкпен жұмыс жасайтын первичкалардан аласыз ғой. Новостройкалардан аласыз үйді. Ол черновой варианттағы үйлер, Ол черновой варианттағы, енді қазір білесіз ғой, застройщиктер қазір 95% черновой отделкамен береді. То есть ар жағында өзіңіз ал ремонт жасау 30-да керек 70-пен боласыз. дайын пәтерді мен ала алмаймын ба? Дайын пәтерді, яғни уже ремонт жасалып қойған, ондай пәтерді ала алмайсыз. Отбасы банкте тек 50%-ын құйған жағдайда ғана жаңағы вторичканы, жер үйді қарауға мүмкіндік болады. Ал егер осы депозитпен тағы да 3 миллион толықтырып алам десеңіз, опыңыз жетіп тұр. Ондай жағдайда сіз жаңағы 30-да 70 бағдарламасымен қарастыра аласыз. Ал мен қазір қараңыз, осы 5 миллион 100-дің ішіне тағы да бір 10 миллион қосып қойсам ше, тағы да 6 ай күтуім керекпін бе, әлде 10 миллион қосып қойсаңыз, сіздің үйіңіздің бағасына қарай есептеледі. Ондай жағдайда сіз 6 ай күтпейсіз, мерзімі қысқарады, примерно 3,5 ай көлемінде күтесіз. 3,5 айдан кейін барып опыңыз, сіз мысалы, егер тағы 10 миллион салсаңыз, 30 миллионға үй аласыз, 30 миллионға примерно опы бесіңіз сондай неде жетеді, получается бір 3,5 айдан көлемінде күтесіз. Негізі мен әңгіме барысында байқағаным, Венера ханым, сіз отбасы банктың шарттарын құптамай, екінші деңгейлі банкке жүгінген дұрысырақ деп сіз айтқыңыз келіп отыр ғой. Ол жақта тез әрі жылдам. Тез әрі жылдам. То есть отбасы банкпен, енді мен мүлде отбасы банкты құптамаймын деген сөз емес. Просто мүмкіндігінше жаңағы қалай айтсақ болады, сіздер жаңағы девальвациядан доллардың өскеніне байланысты үйдің бағасы қымбаттауынан, чтобы ұтылып қалмас үшін, уақыт жоғалтпас үшін екінші деңгейдегі банктерді қолдансаңыздар болады деп айтып жатқаным ғой. Ал жалпы негізі отбасы банкте мемлекеттік бағдарламалар енді өте көп қарастырылған, яғни белгілі бір талапсыз, шартсыз деген сияқты олармен қатысып көріп алуға болады. Қандай санаттағы адамдарға сол? Мысалы, сіз Алматы жастары бағдарламасымен алдыңыз, примерно білесіз ғой қалай жүретінін процестің. Алматы жастары бағдарламасы, жаңағы көп балалы отбасыларға арналған шаңырақ бақытты отбасы деген сияқты бағдарламалар бар. Одан кейіннен уже жаңағы жас ғалымдар, кейін шықты мәдениет қызметкерлері, медицина қызметкерлері, Наурыз отау деген программалар шықты. Отбасы банкте де өте көп қазіргі уақытта бағдарламалар, бірақ жаңағы таңдағаныңызға, өзіңіздің қарастыруыңызға байланысты болады. Ипотекалық қарыздың әдеттегі кредиттен қандай айырмашылығы бар? Ипотекалық қарыздың әдеттегі кредиттен қандай айырмашылығы бар? Плюс жағын айтайын ба, әлде минус жағын айтайын ба? Барлық жағын айта беріңіз. Егер плюс жағын айтатын болсақ, біріншіден сіз кәдімгі ипотеканың плюсы ма? Ипотеканың плюсы дегенде ипотекалық қарыздың кәдімгі денежный кредиттен айырмашылығы, біріншісі сіздің өзіңіздің басыңызда баспанаңыз болады, жылы баспанаңыз. То есть ипотеканы қандай процентпен алсаңыз, не үшін төлеп жатқаныңызды, біреуді яғни байытып жатпағаныңызды, өзіңіздің пәтеріңізге төлеп жатқаныңызды білесіз. Ал екінші, мысалы, кредитті әркім әртүрлі жағдаймен алады ғой. Біреу, мысалы, просто так бір жаңағы телефон алуға или басқа да бір мақсатта қолдануға алады деген сияқты. Ол уже көзге көрінбейді. Ана жақта сіздің жаңағы алған недвижимостіңіз көзіңізде тұрады, көз алдыңызда. Мен мынаны төлеп жатырмын, бірақ менің артымда үйім бар, үйім қалады деген әрбір адамда ой болады ғой. Жалпы плюс жағы сол.
біз бағдарламаны басталған кезде сөзіңізді үзіп жібердім. Әлгі анаңызбен болған жағдайдың нүктесі қандай болды, қорытындысы қандай болды? Нүктесі мен өзім бір апта жүріп банктерді аралап, жаңағы салыстырып, застройщиктерге барып жүріп, қарап, көріп, үй алдық сол бір аптаның ішінде. Бір аптаның ішінде. Иә. Анаңыз қанша жыл күтті? Анам менің кезекте енді 2017-тен бері тұрған, біз үйде сол 2020-да 3 жыл жүрген ғой банктың соңынан. Ол жерде, яғни бір банктың Венераның өскенін күткен ғой. Наверное. Ол, получается, бір банктердің бір программа шығармағанынан, мемлекеттің бір тиімді бір бағдарлама жасамағанынан емес, просто сауатсыздықтан қарапайым тілмен айтқан кезде білмейді, бір нәрсені игнорировать етеді, ол аралықта уже қанша программа болған. Сол біз жаңағы банкке барардың алдында бір апта бұрын мемлекеттік бағдарлама болған, оның алдында 2 ай бұрын деген сияқты әртүрлі программалар болған, просто білмей жүре беріп, мен сондай қателікпен жүріп қалған ғой. Иә, енді халықтың, енді сіздің тікелей анаңыздың сауатсыз екенін айтып жатқан жоқпын, көптеген адамдардың біздің қаржылық, құқықтық сауаттан өкінішке орай өзімде де айта аламын. Мен рас басымды қатырғым келмейді ондай нәрсемен, тілімде келмейді кейбір нәрсемен, кейде құжаттарды шатастырамын, иә. Осындай сіз секілді эксперттер, мамандар көбейсе екен, қарапайым тілмен жеткізсе екен деген сияқты. Сол үшін Венераны мінекей қонаққа шақырып отырмыз. Осы бағдарламадан кейін әр қазақ шаңырақты болсын, үйлі болсын, күйлі болсын демекпін. Енді Венера, осы анаңызбен болған жағдайдан кейін қандай банкке жүгіндіңіз? Қай банкпен үй алдыңыз, құпия болмаса? Біз банк центр кредитпен алдық, 7-20-25 бағдарламасымен. Ол кезде бұрынғыдай емес, яғни қазір 7-20-25 бағдарламасына көптеген өзгерістер енгізіп, суммаға да шектеу бар, ол заманда ондай болмады. Яғни 20% бастапқы жарнасы қолымда болды, жинаған отбасы банкпен алам деп 7%-мен екінші деңгейдегі банктермен 7-20-25 бағдарламасымен алдық үйді бірінші нарықтан. Негізі ипотеканы созып қажет емес, 20 жылға дейін да? Мүмкіндігі жоқ, қажет емес деген кезде мен керісінше айтар едім. Ипотеканы егер сізге қазір максимальный сұраққа беріп тұрса, ала берген дұрыс. Өзіңіз білесіз қай уақытта жауып тастайды. Әрине, сізде мысалы қолыңызда артық ақшаңыз болып тұр, сіз мысалы отпускіге шықтыңыз, жаңа миллион теңге отпускной алып, или тағы бір жағдай болып жатса, мерзімінен бұрын жауа бересіз. Ипотеканы алған кезде данный момент болашақпен қарамайды ғой көп адамдар. Қазіргі состояниесінен қарап алады, ой, мен 5 жылда ешкім саған қарсы болмайды. Қазір мысалы 15 жылға алып или 20 жылға алып мерзімінен бұрын жауып тастайтын болсаңыз, ешкім сізге шектеп қоймайды. Жаба алмайсың деген нәрсе жоқ. Сол үшін де ең максималды мерзімге срокқа алып, содан кейін барып, кейіннен уже мүмкіндік болып жатса, төлеп мерзімін қысқартсаңыздар болады. Енді кейбір адамдар жаңағы отбасы банктен біраз жылдар бойы ақша жинап, жаңағы вознаграждениесі бар, сонымен қатар жыл сайын алатын сыйақысы бар. Егерде госпрограмма бойынша, егерде осы отбасы банктен шығып, екінші деңгейлі банктен алса, сыйақы барлығы қалама? Отбасы банкте өзінің шарты бар. Егер сіздің депозитіңіздің жылына 3 жылдан асып кеткен болса, онда сізге жаңаға берілген, мемлекеттен берілген госпремияда ай сайынға вознаграждениеңіз барлығы қалады, сақталады. Ал егер депозитіңіздің мерзіміне 3 жыл толмаған болса, онда банк алып қалады. Вознаграждениеңіз беріледі, бірақ мемлекеттік жаңағы госпремияны банк алып қалады. Иә. Енді мемлекеттік деп айтып отырмыз ғой, осы жерде көп балалы аналарға қазіргі таңда мемлекеттен берілетін үй жағынан субсидияланып жатыр, иә. Мемлекеттік бағдарламалар өте көп, бірақ көп балалы аналар өкінішке орай дөрекі тілмен айтқанда қаңғып жүргендер өте көп. Мемлекеттен қандай көмек бере алады көп балалы аналарға? Өз тіліңізбен айтыңызшы. Көп балалы аналарға мемлекеттен қазір өте көп жақсы қарастырылған мүмкіндіктер. Тұрғын үй кезегіне тұра алады. Біріншіден жаңағы төменгі пайызбен квадратурасын барлығын мемлекет өзі салған үйлерден береді. Көп балалы, кешірім өтінемін, көп балалы ата-ананың алдын ала ол жаңағы ақша жинау керек па? Бірінші бастапқы жарнасын? Бастапқы жарна болмаса да болады. Көп балалы отбасыларға тек кезекке тұру керек. Тек тұрғын үй кезегіне тұру керек. Тұрғын үй кезегіне тұрғаннан кейін жаңа айтқандай бақытты отбасы, шаңырақ деген сияқты бағдарламаларға қатыса алады. И еще ол жақта жаңағы квадратурасын пайызын 2%-мен ғана рәсімдей алады ипотеканы, және квадратурасын жеңілдікпен алады. Мысалы қарапайым адамдар үйдің, мен мысалы өзім алатын болсам 450-470-тен алатын болсам, средний алғанда застройщиктен бағасын, ол кісілерге мемлекеттен квадратурасына жеңілдік 272 мың теңгеден алады шаршы метрін. Но енді барлық жилой комплекстен деп айта алмаймын. Жаңа мемлекеттің өздері ұсынған пәтерлер болады, сол пәтерлерден таңдай алады.
болады. Және айтып кететін жағдай, көпбалалы аналарға бастапқы жарна керек емес дедім ғой. Тұрғын үй сертификатын ала алады, қайтарымсыз. Мемлекет егер табысың жаңағы күнделікті күнкөріс деңгейіне адам басына шаққанда 134 мың теңгеден аспайтын болса, мемлекет сізге бастапқы жарнаға сертификат береді. Ол және бұл жаңағы көпбалалы отбасыларға, мүмкіндігі шектеулі бірінші, екінші категория азаматтарға, мүгедектігі бар азаматтарға және жетім балаларға деген сияқты мүмкіндігі шектеулі бала тәрбиелеп отырған ата-анаға қарастырылған. Және енді бұл шаңырақ бақытты отбасы бағдарламаларымен ғана емес, жаңағы Наурыз отау бағдарламасына да қазір көпбалалы аналар қатысатын болса, пайызын төмендетіп береді, және де сертификатты сол бағдарламалармен де алуға болады. Бастапқы жарнаны салмай үй алып жатса, көпбалалына неден ұтылу мүмкін? Бастапқы жарнаны салмай үй алып жатса дейсіз ба? Ұтылатын жоқ бұл жерде. Наоборот, көпбалалы ана болған үшін плюс, көпбалалы ана болған үшін плюс мемлекет тарапынан. Қандай шарттар, қандай құжаттар керек? Ең бірінші халықтың өте қарызы көп. Жаңағы кредит несиелері бар. Ол қара тізімге кіріп кеткендер. Оның бәрін дұрыстап алу керек па бірінші? Бірінші банкке бармас алдын несие тарихыңызды, табыс көзіңізді барлығын растау керек. Реттеп алған дұрыс болады, қарап деген сияқты. Сосын кейін барып кредитный карталар қазір мысалы көп қолданады. Өзімізде мысалы Касперет деген сияқты кредитный карталар өте көп. Оның бәрі банкке барған кезде, мысалы конкурстан өтіп барса да, банкке барған кезде одобрение бермей қалу. Кез келген банк. Кез келген банк қарайды. Жалғыз отбасы банк қана емес, МФО, ломбард, қазір соның барлығы қаралады. Бұрын ломбардтар қарастырылмайтын еді ғой? Бұрындары қарастырылмайтын, уже 1,5 жылдың көлемі болды, ломбардтарды қарайды. Ломбардтар себебі олар тоже микрофинансиға кіреді, поэтому ломбардты тоже қарайды. Менің құрбым бар, 20 жыл бұрын, 17 жасында, 18 жасында ломбардқа алтын тапсырғанда содан алмаған. Ол енді шығып тұр. Ол нәрсені қалай жоюға болады? Оны, мысалы, біз айтамыз ғой, біз мынандаймыз ғой негізі. Каспиден болсын, басқа жерден болсын, ломбардқа болсын, бірдеңкеміз өткіземіз да болды. Ол нәрсе бізді артымыздан іздемейтін сияқты, қарамаймыз, бармаймыз, тастап кетеміз. Егер сіз мысалы қазір ломбардқа өткізгенде, білуімше екі немен қабылдайды. Біреуі сен мен алып кетем белгілі бір уақыт аралығында деп қалдырасың, екіншісі мен сатамын деп тастап кетесің. Сол кезде сіздердің қолдарыңызға белгілі бір бланка, анықтама, жаңағы түбіртектерді береді. Сол жағдайда егер қайтып алам деп қалдырған болсаңыз, егер қайтадан ала алмай қалатын болсаңыз, онда сразу барып мен сатам деп түбіртегіңізді өзгертіп, договорыңызды, сразу справкаңызды дейді ғой, сол анықтаманы өзіңізбен бірге алып кету керек. Себебі 20 жылдан кейін, 30 жылдан кейін болсын, артыңыздан шығып тұруы мүмкін. Оны түзете алмай ма сонда? Оны жабылғаннан кейін 3 ай уақыттан кейін ғана первый кредитный бюрода обновление болады. Сол жағдайда ғана өзгереді ол. 20 жыл өтті, бірақ өзгермепті ғой. Жоқ, наверное, жабылмай қалған болуы керек. Егер жабылмай белгілі бір сумма қалып кеткен болса, ол міндетті түрде шығады. Если мысалы сіз жапқаннан кейін справка алатын болсаңыз, яғни міндетті түрде жабылғандығы туралы анықтамалар алатын болсаңыз, онда ол базадан обновление болып өзгереді. Ол ломбард жоғалып кетсе, жойылып кетсе, қай жаққа барады? Ломбард жоғалтып кетсе, мысалы бұрын болды ғой, жаңағы Темірбанк не деген сияқты, кейін қосылды, жаңағы Фортобанкке деген сияқты қосылып кетті, сол сияқты іздеп көру керек. Іздеп көруге болады, іздеп көріп, әрине, егер ол қарыз сіздің мойныңызда қандай да бір кедергісін тигізіп тұрса, онда міндетті түрде іздеп көріп. Ол қарыз өсіп кетуі мүмкін ба? Ол қарыз өспейді. Қарыз өспейді, енді проценті белгілі бір пайызы болмаса өспейді негізі. Ал мүмкіндігінше лайфхак деймін ба? Егер қандай да бір кредитті бірдеңке жауып жатсаңыздар, міндетті түрде даже ол Каспирет онлайн болсын, даже жаңағы не шығарып тұрса, справка шығарып тұрса, міндетті түрде банкке барғызып, банктың өзінен печатын қойдырып, қолын қойғызып алып кеткен дұрыс. Справка қолмен алып кететін. Чтобы таза сенің қарызың жоқ, вот банктың адамы берген деген сияқты. Мысалы енді бот қой бұлар, енді былайша айтқан кезде банктер мүмкін қателесуі мүмкін деген сияқты. Бізде де енді көп жағдайлар болады, клиенттер келеді, жаңағы ұмытып кеткен, несие тарихын ашасың, жоқ, менде бәрі таза дейді, бірақ осыдан 5 жыл бұрын, 10 жыл бұрын алған кредиттері банкте қандай да бір 70 теңге қалып кеткен деген сияқты, сондай шығып тұрады. Сол үшін міндетті түрде егер кредитті жауып жатсаңыз, барып ерінбей ұяларының алдында дайындалу керек қой. Кім айтты ұялу оңай деп, өзіңіз үшін өзіңіз тұрасыз ол жерде. Өмірге бала алып келесіз. Ол сіздің шаңырағыңыз болғаннан кейін, сол шаңырақ жайлы болсын десеңіз, жақсы ұйықтаймын десеңіз, осының барлығын реттеп алу керек. Сосын барып ақпарақтан бастау керек деп ойлаймын,
Енді қазіргі таңда біздің мемлекет әлеуметтік ахуалын түзейтін бағдарламаларды жетілдіру маңызды деп айтып жатыр. Ең тиімді ипотекалық бағдарламаны айтыңызшы, топ 3. Топ 3 ең тиімді ипотекалық бағдарлама бақытты отбасы, шаңырақ, ол екеуі Бұл бір, көпбалалы иә, аналарға. көпбалалы аналарға, жаңағы мүмкіндігі шектеулі барларға, өзі белгілі бір Иә. санаттары бар, соларға арналған бағдарлама бақытты отбасы, шаңырақ. Одан кейінгі бағдарлама 7-20-25. 7-20-25-те енді Бәрі қатыса білесіздер алады. ғой, иә, барлығы қатыса алады, кімде атында үй жоқ. Бірақ келесі жылдан бастап кішкене шарттар өзгерді. 18 ай, яғни 1,5 жыл атыңда үй болмаған жағдайда ғана 7-20-25 бағдарламасына қатыса аласың. Ал үшінші бағдарлама мен айтар едім, қазіргі уақытта партнерская ипотека. Застройщиктер мен банктың арасындағы келісім шарт. Ол жерде пайызы төмен, ең минимальный басталады 8,5%-дан 14,5%-ға дейін. Яғни ол жерде табыс көзіне даже кейбір банктердің шартына байланысты табыс растамай алуға болады доход. Қандай банктер құпия болмаса? Банк центр кредитпен алуға болады, 30%-дан жоғары қойған жағдайда жаңағы застройщиктің талабына сай, одан кейін алтын банкпен Ол алуға черновой болады. иә. Иә, бірінші нарықтан. Бірінші нарықтағын черновой деп айтады. Екінші нарықтағыларды Вторичка. Иә, Дайын ол ЖК-да ремонтымен. болса да, ремонт дайын, адам тұрған болуы мүмкін, Иә. немесе черновой жаңағы отделканы жаңадан ремонттан жасатқаннан кейін екінші дәрежедегі үйлер деп болып Иә, саналады. мысалы ол уже застройщиктен кеткеннен кейін уже вторичка болып саналады. То есть мен бір застройщикті сатып алып, даже хоть ремонт жасамай черновой вариантпен сізге сататын болсам да, ол уже вторичка болып тұрады. Себебі мен уже бірінші иесіммен содан кейін барып сізге сатып жатырмын деген сияқты. Ипотеканы рәсімдеу үшін оның жас шамасы бар, иә? 18 жастан неше жасқа дейін 18 рәсімдеу? жастан 65 жасқа дейін. 65 Отбасы жасқа. банкте 70 жасқа дейін. Ол 70-ке таяп қалса, кейбір адамдарға бермейді. 70-ке таяп қалса дегенде негізі ол отбасы банкте 64 жаста болса рәсімдей алады, себебі ар жағындағы төлей алатын жылын. Бірақ қазіргі уақытта енді білетін шығарсыздар, пенсионерлер тоже кезекке тұрып ала алады. Бірақ жаңағы гаранция, заемщик әкелген жағдайда ол кісінің жас мөлшеріне қарамай банк береді одобрение. Береді, түсінікті. Ары қарай тағы бір сұрағым бар. Отбасы банктегі осы 50-50 бағдарламасын тағы да бір түсіндіріп беріңізші. Қарапайым тілмен. Қарапайым тілмен отбасы банкте 50-50 бағдарламасына мен бірден келіп аламын десем, жаңа бағана айтқандай алуға мүмкіндік жоқ. Қазіргі таңда қазір келдім, 50% ақшамды салдым, 6 ай көлемінде күтемін. Одан кейін барып қана мен уже 50-50 бағдарламасымен үй ала аламын. Егер мысалы сіз сияқты мысалы депозитіңіз бар болып тұрған жағдайда, онда 6 айдан төмен жаңағы сіздің депозитіңізге байланысты, опыңызға жиналған вознаграждениеге байланысты айлық табысы, то есть күту мерзімі уже азая береді. Ал егер сіз жаңағы кейбіреулер айтып жатады, опы 16-ға жеткізем деген сияқты. Негізі 50-50-мен алудың 3 шарты бар. Біріншісі сол сіз 50%-ын жинау керексіз отбасы банкте, 3 жыл көлемінде жинау керексіз. Екіншісі ай сайынғы тұрақты салым. Яғни осыны сұрайын деген. Иә, ай сайынғы тұрақты салым. Біз мынандаймыз ғой, бір жерден бір депозит аштық та, ол депозитіміз ұмытып кетті, қалып кетті. Әйтеуір бір күн есіңе түскен кезде аласың да. Или болмаса мынандай барлығымыз күтіп жүреміз жаңағы депозитке белгілі бір сума салу үшін, былайша айтқан кезде айлықты күтіп жүреміз. Айлықты біз қай кезде аламыз? Айдың басында немесе айдың соңында аламыз. Оған дейін қарыздар жинап қалады. Иә. Еще плюс сол сумманы мысалы 100 000 теңге саласың ба, топ еткізіп сол 25 күні саласың 100 000 теңгені. Олай дұрыс емес та. Сіз жинадыңыз ба, осы айда менің жоспарым отбасы банкке 100 000 теңге салуыма, мен сол 100 000 теңгені 30 күнге бөліп, яғни күніне 2000 теңгеден 1000 теңгеден, бұл да жаңағы айта кетейік, вознаграждение опының өсуіне жақсы әсерін тигізеді. Мен шыны керек, мен бұрыннан сөйтем. Мысалға несие бар делік, иә? Мен айына шамамен 500 000 төлеймін делік, иә? Күніне 1000 теңгеден, 2000 теңгеден, 3000 теңгеден салып отырамын. Төлейтін күні несиен өте аз болады. Солай адамдар жасамайды өкінішке, содан қиналады. Күніне сол 1000 теңгеге бургер алғанша сол ақшаны, иә, жаңа қарызыңызды өтеп тастаңыз алдын ала. Ол кәдімгі үлкен көмек. Ол да ипотекаға байланысты да айтуға болады, иә? Иә, әрине. Депозитке байланысты да жинақтайтын болсаңыз, мысалы бүгін магазинге барып кем дегенде 2000 құртатын болсаңыз, бүгін енді бірден болмайды ғой, 1500 теңге құртып 500 депозитке салып, содан кейін барып уже ары қарай солай қалыптастырсаңыз, енді айтып жатады 3 күн деп, 3 күн бастасаңыз, уже ары қарай үйреніп кетуге болады, солай жинақтап. Тиыннан теңге құралады дейді ғой. Темекінің орнына сол ақшаға жаңа несиеңді өтеп таста. Иә, бір үлкен азарт секілді бар, алдын ала жауып тастаушы. Енді ипотекаға дұрыс қалай ақша жинауға болады, және де қанша сомада тұрақты? Депозитке дұрыс ақша жинауға болады
қандай жағдайда бұл сізде егер сіздің мысалы ай сайынғы тұрақты табысыңыз бар, белгілі бір сумма сізден асып тұр. Ақша жинау деген кезде кейбіреулер жаңағындай қарызға алып жинау деген ол қате түсінік. То есть біреуден қарызға алып или кредитіңді төлемей кешіктіріп ана жаққа жинау деген сияқты ол қате түсінік. Егер ақша жинайтын болсаңыз, зарплатаңыздан кем дегенде мен айтар едім, айына 10%-дан бастап жинап бастаған. Нақты сома жоқ па? Нақты сумма дегенде ол сумманы мысалы біз қазақпыз ғой, қанша дегенмен тойға бару керек болады, қандай да бір сумма белгілеп қой. Егер бір қатты белгілі бір сумманы белгілеп қоймасаңыз, мысалы тойға бару керек, осылай депозитке 100 мың салатын болсаңыз, 50 мың алып кетіп қалу деген сияқты. Сол үшін мысалы қандай суммаға мүмкіндігіңіз бар, ең максималды қандай суммаға жете аласыз, соның 50%-нан бастап жинауға болады. Мысалы мен осы айда 200 мың сала аламын десем, соның 100 мыңына міндетті түрде салуым керек деген. Оған кәдімгі стержень, мінез керек деп ойлаймын. Мінез керек, ақшаны құртпайтын болу керек. Мен мысалы бізде өкінішке орай енді қазақтың тойы бітпесін деп айтамыз ау, бірақ дегенмен де ай сайын той ғой бізде, айына 2-3 рет той, оған кем дегенде бір жерге 20 мың апарасын, туған күн бар, 50 мың апарасын, оның бәрі ақша былай қарап отырсаң. Иә. Кейде жоқ деп айту керек деп ойлаймын. Өйткені көрпеге қарай көсілу керек. Жағдайың мүшкіл деп айта алмаймын. Енді ипотека қарызың бар болғаннан кейін кейбір жаңағы сауық сайранды қысқарту керек деп ойлаймын. Өйткені осы сайранның кесірінен ұят болады деген кесірінен барма, өткен жол мен туған күніме келді ғой, тойыма келді ғой, мен баруым керек деген сияқты. Келе осы той болмаса келесі тойға келерсің, Құдай қаласа. Сол осындай нәрсені біз ұғынсақ екен. Мен де бұрын шақырған жерден қалмайым деп жүре беретін жоқ. Негізі қуанышқа ортақтасуға болады, дегенмен де қазір емес. Қазір жағдайыңыз нашар болып тұрса, қиын болып тұрған жағдайда ең бірінші мақсатыңыз үй алу ма, ақша жинау ма, сол бір жыртықты жамап алу керек деп ойлаймын. Кейін мереке, тойға уақыт болады. Дұрыс па? Иә. Қазір енді кешіріңіз, осыны жалғастырып айта кетейін. Бұл жерде енді үй алуға ақша жинау керек дегенде елдің бәрі анау 2 бөлменің, 3 бөлменің бағасын көріп алады да, соған қарай жинауға тырысады. Яғни мысалы 2 бөлменің бағасы 20-30 миллион болатын болса, 30 миллионға кем дегенде 6 миллион бастапқы жарна керек. Адамдар ол нәрсені сразу бүйтіп алған кезде бірден 2 бөлме алым керек, бірден 3 бөлме алым керек, особенно жастар деген сияқты солай да. Олай емес, егер үй алуға ниеттеніп ақша жинап бастайтын болсаңыз, 1 бөлмеліктен бастап қараған жөн. Бірді 2-ге көбейтуге болады. Бірді 2-ге көбейтуге болады, сатуға болады. Енді кейін мүмкіндіктер шығады ғой, бірақ қазір мысалы біреудің квартирасына төлеп, 2 бөлмелі, 3 бөлмелі квартирада тұрып алып, біреудің квартирасына төлеп, біреуді байытып не қылғанша, одан да өзіңе хотя бы 1 бөлмеге болсын әрекет жасап, 1 бөлмеге қазір минимальный первоначальный 3 миллионнан басталады. Мен ойлаймын, қазіргі таңда зарплатамен 3 миллион теңге жинауға болады деп. Әрине. Сол себептен ақша болмай кетті ғой. Бастаған кезде сол 1 бөлмелікке ниет етіп, соған бастап жинаған дұрыс. Ары қарай кейін өзім де міне 1 бөлмемен бастадым 3 жыл бұрын. Енді Құдай қаласа 2 бөлмеге аусам деген үлкен ой да бар, жоспар да бар. Бір жағынан Венераны соған да шақырдым. Мен арқылы халыққа да бір пайдасын тиесін, халық сауат алсын деген сияқты үлкен бір мақсатпен шақырғам ғой. Біліміңізге көп рахмет, өте көп нәрсе ұғынып жатырмыз. Халыққа жеткізуіңізде өте еркін екен, және түсінікті тілмен жеткізіп отырғаныңызға көп рахмет. Енді Қазақстандағы қай қалада ең арзан үйлер бар? Қазір көбісі Астанаға көшуге тырысып жатыр. Өйткені үй арзан дейді. Үй не үшін қымбаттайды, не үшін арзандайды, қандай жағдайда? Үйдің қымбаттау арзандауы ол тікелей жаңағы девальвация доллардың өсуіне, мысалы келесі жылдан бастап қазір айтты ғой жаңа НДС 12% застройщиктер налог төлейтін болғандықтан мемлекетке уже үйдің бағасы өседі деген сияқты. Негізі тікелей үйдің өсу бағасы сұранысқа да байланысты. Екіншіден жаңаға доллардың өсуіне де байланысты. Байқаған боларсыздар. Енді мен енді қарапайым халық байқамаса да, мен осы салада жұмыс жасап жүргеннен кейін доллардың төмен жаңаға 450-460 кезінде тұрғандағы мен қазіргі тұрған кездегі разница уже көрініп жатыр да. Үйлердің бағасына 2-3 миллион теңге қосылып кеткен, уже қазірдің өзінде қосылып кеткен. Қаланың жаңағы сіз айтқандай үйдің қымбаттауы сұранысқа байланысты. Мысалы, бұрын бізде Алматы қаласына сұраныс өте жоғары, білесіз ғой. Бұл районда мен айтам да клиенттерім келген кезде, ой, мен Наурызбайский районынан алмаймын, мен Алатауский районынан алмаймын деп келеді. Мен айтам, сіз қойт о жерде квартираға берсеңіз де ұтылмайсыз. Себебі Алматы үлкен қала, әр районның өзінің тұратын жителі бар. Сол үшін де
деген сияқты. Вот ал енді Астанаға көшіп жатыр деп жатыр. Сол Астанада қазір үйдің бағасы арзан емес. Осы бір апта бұрын салыстырып қараған болатынмын. Бұрын мысалы Астанадан 20 миллионға әжептәуір квадратурада Иә, 50 квадрат метр. екі бөлмелі евrodошка деп жатамыз ғой, екі бөлме табуға болатын. Қазір уже ол бағалар жоқ. Үйдің Қаншалықты бағасы қымбаттаған. Қателеспесем, менің енді өзімнің қарағаным бойынша бір апта бұрын 4 миллион теңгеге көтерілген үйдің бағасы. Яғни Астана уже Алматыны қуып жетіп келе жатыр. Себебі жаңағы тұрғындарға байланысты, тұрғындары санының өсуіне байланысты. Тұрғын үйдің бағасының өспеуі қай жаңағы район, қай қалада байқалмайды тұрақты түрде? Өспеуі Өскемен қаласында, Павлодарда, одан кейін Атырау қаласында қатты үйдің бағасы өсу жоқ. Тұрғындары жоқ демеймін, тұрғындары бар, өте жақсы тұрып жатқан адамдар бар. Енді ауылдан көшетіндер де бар. көшетіндер де бар, бірақ үйдің бағасы бізге қарағанда бір өсті деген күннің өзінде 200-300 мың теңгеге ғана көтерілген үйдің бағасы. Миллион емес, теңгеге, 200-300 мың теңгеге. Енді застройщиктерге келейікші. Қазір легальный застройщиктер көбейіп кетті, өкінішке орай. Алданып жатқандар да бар қаншалық. Осындай бір застройщикпен келіссөздер жүргізбес бұрын не нәрсеге дайын болу керек қарапайым клиент? Застройщик біріншіден мысалы сатып алатын болсам, егер мен бір застройщиктен сатып алатын болсам, өзім эксперт ретінде мысалы сізге кеңес берем. Застройщик ол бұрын тұрғызған ба, қандай ЖК-лары бар. То есть бірінші салып жатқан үйі болса, мен онда алмайтын едім. Қанша жерден ол бизнес санатта жаңағындай баға жағынан да қолжетімді болып тұрса да, мен сол үйді эксплуатацияға берілген көріп, одан кейінгі уже келесі или одан кейін салатын үй болса, соған қарай сол кезде келетін едім ол застройщикке. Кейсі бар застройщикке баратын едім. Себебі бірінші салып жатқан застройщик, оның енді айтпаймын барлығы жаман деп, бірақ тәжірибесі болмауы мүмкін, қандай да бір жерлерден қателесуі мүмкін деген сияқты. Сол себептен сол міндетті түрде қарап, одан кейін мысалы қазір соңғы уақытта естіген шығарсыздар, көп ЖК-ларға жаңағы тұрғызып қойғаннан кейін барып салуға рұқсат етпеді мемлекет. Себебі жаңағы мемлекеттен құжат алмаған, дұрыс емес жер дейді ғой, жаңағындай рұқсат етілмеген жерге салған деген сияқты. Көп адамдар ақшасын қайтармай жатыр. Барған кезде сұрау керек акиматтан, сіздерде разрешение бар ма деген сияқты. Көрсету керек. Застройщикте заңды түрде салып жатқан застройщиктің барлығында кәдімгідей өздерінің документтері болады, жаңағы жерге салынғанына, одан кейін бастап жаңағы арматурасын барлығын көрсетіп барып, яғни толыққанды құжаттары болады застройщикте. Енді мына соңғы кезде бәріміз енді пендешілік жасап кейде мықты жарнамаланған BI, рамс деген сияқты дүниеге тартатынымыз бар енді. Ол қаншалықты дұрыс емес. Жарнамаға жақсы жерде біз енді жертва маркетинга, өкінішке орай, рамстан үйдің алғым келеді, анадан үй алғым келеді деп. Ол дұрыс па, бұрыс па, қалай білесіз? Жарнамаға сенудің қажеті жоқ. Мен жалпы айтар едім. Өзіме де жалпы мен негізі енді жертва маркетинг ағымыз ғой, бәріміз бірдеңе көрсек, ойбай алуға, баруға, көруге тырысып тұрамыз. Бірақ олай жасаудың мүлде қажеті жоқ. Егер сіз бір жерден үй алатын болсаңыз, бірінші сол жерде тұрып жатқан, енді болады ғой, бірден мысалы BI үй салып жатыр, бірінші корпусы берілді, халық тұрып жатыр, ары қарай жалғастырып салып жатыр. Сол жерге барып, сол жердің жителімен бірінші, егер прям қатты сондай бір сұраныс болса, сол жердің жителінен болашақ көршілеріңізден сұраған дұрыс деп ойлаймын. Өйткені олар барлығы енді тұрып жатқаннан кейін, сіздің алдыңызда барғаннан кейін біледі. Ал егер кемшіліктерін, артықшылықтарын барлығын біледі. Ал егер де ол застройщикке енді ғана салынып, сіз сол бірінші очередьнен алайын деп жатсаңыз, онда уже застройщиктің өзіне қараған жөн. Бұрын салған ЖК-ларына, қай уақытта берілді, жаңағы качествосына, сапасына деген сияқты. Содан кейін барып уже таңдаған дұрыс болады. Сіз қарапайым көрермен үшін қай застройщикке алданбаған дұрыс деген сұраққа жауап бере аласыз ба? Ондай адамдарды білесіз ба, ондай застройщиктерді? Ондай застройщиктерді білесіз ба дегенде данный момент жоқ. Ондай ақпарат жоқ сізде? Жоқ, бізде енді қазір қараңыз, егер сіз қай застройщиктерді кеңес бересіз десеңіз, мен сізге айта аламын да, мынау застройщиктер, мынау застройщиктер. Ал онда қандай застройщикке кеңес бересіз? Кеңес беретін застройщиктер бірінші очередьте BI, сапа жағынан да, качество жағынан да, ол жаңағы маркетингке или олардың жаңағы нарықтағы үйлері көп болғаннан емес, өзімнің көзім жеткеннен кейін барып. Өзіңізде BI ма? BI және жалпы барлық застройщиктермен жұмыс жасаймыз ғой. Одан кейін BI, Сенсата қазір өте жақсы салып жатыр.
Синсата групп. Сол Синсатаның үйлерін қарасаңыздар болады. Одан кейін Ботофеномен. Ондай да бар ма? Естімеппін. Осы кейіннен шықты, бірақ үйлер өте сапалы, және осы жер сілкінісінен кейін малоэтажный дейміз ғой, сондайды ЖК-ларды салып жатыр, бағасы қолжетімді. Ал мына екінші деңгейдегі дедіңіз ба? Вторичка дейді ғой, орысша айтқанда. Олар қай жылға дейін ипотекаға рәсімдеуге болады? Нешінші жылдан бас? Негізі мен айтатын едім, егер үй алатын болсаңыз, негізі 70 жылдан жоғары қарастыра бересіз қазіргі 70 уақытқа жылдан дейін. жоғары. Жаңағы монолиттен салынды ма, соған байланысты ғой. Ал егер өзіңіз үшін ол үйді болашақта сату, кеңейту сіздің ойыңызда болатын болса, онда неғұрлым жаңа үйлерден алған дұрыс. Дұрыс айтасыз. Жылы жаңа үйлерден, өйткені Сатуға да оңай болады. сатуға да оңай болады. Қазіргі адамдардың сұранысы ЖК ғой, прям. Сол үшін де Бара-бара менің ойымша вторичканың бәрі жоғалып кететін сияқты, осындай ескі үйлер. ойымша мүмкін. Ол да мүмкін бе? Прям 100% деген жауап жоқ, бірақ Ол да болуы да 70% болуы да мүмкін. Өйткені Алмалы ауданында ескі үйлер көп. Алмалы ауданы, 78 жылғы үйлер өте көп, 4-5 үй бар. Менің ойымша сол жерге жақсы ЖК салынатын секілді. Енді былай сұрайыншы, егер де осындай ЖК салынып жатқан жағдайда біздің ауданға делік, сол жердегі тұрғындарға айту мүмкін бе? Осылай біз ЖК салайын деп жатырмыз, сіздің үйіңізді сатып аламыз деп. Айтуы мүмкін, ондай Бірақ жағдай. нарықтағы бағадан жоғары бере ме олар? Ол жағын нарықтағы бағадан жоғары бермейді. Қандай баға мүмкін, төмен беру мүмкін. Сол жағынан или же обмен жасау мүмкін. То есть сіз осы ЖК-дан деген сияқты, бірақ енді бір полный комплексті беру мүмкін емес қой. Бірақ арасында солай келісу мүмкін, тіпті келіспей жатқан жағдайда. А так көбісі енді қазір егер сол жағдайда үйін сатуға қойып өтпей жатқан жағдайда, онда келіседі деп ойлаймын. Сонымен ипотекаға үй рәсімдейін деп жүрсіз делік. Ең бірінші, ол жаңа кредитная история дұрыс болу керек. Несие тарихыңыз. Несие тарихыңыз дұрыс болу керек. Микрокредиттен қарыз болмау керек. Үшінші, жоспарлау керексіз, алдын ала қай жерден аласыз, төлей аласыз ба, бастапқы жарнаңызды реттеп деген сияқты. Кейбір клиенттер болады, 4 миллион теңгесімен келеді да, жаңағы одан көп, яғни бастапқы жарна 4 миллионмен келеді, одан кейін басқа үйін алып қалады қымбаттау, сосын кредит алады, таныстарына кредит алғызады деген сияқты. Сондай жағдай болмас үшін заранее өзіңіздің бастапқы жарнаңызды есептеп алу керексіз. Және соны төлей алатын мүмкіндігіңізді болашақта. Көрпеге қарай көсілу ғой баяғыдай. Көбінесе үйі болмай тұрса да, мен ана жақтан алмаймын, мына жақтан алмаймын деп шіренетініміз бар. Бірінші сол үйді алып алсаңызшы, біреуде бар, сізде жоқ қой. Дұрыс па? Кез келген баспана ол жақсы. Ол қаланың сыртында болсын, ішінде болсын, бәрібір ол баспана бағасы көтерілмесе түспейтін секілді. Солай ма? Үйдің жылына да байланысты. Енді айтатын болсақ, 2040 жылға дейін пока үйдің бағасы түспейді. Содан ары қарай уже мүмкін төмендеуі мүмкін. Статистика бойынша жылдан жылға өседі, негізі? Статистика бойынша жылдан жылға өседі. Өскенде де енді бір 2-3 есе деген нәрсе жоқ. Белгілі бір аралықта суммалар қосылады, бірақ өсіп отырады үйдің бағасы. Бәрін айтқан секілдіміз, Венера ханым. Егерде мынаны айтуым керек, түрлі лайфхактармен бөлсем десеңіз, мархабат, мүмкіндікті пайдаланып, біздің халыққа бір жақсылығыңызды жеткізсеңіз де болады. Пайызбен деп жатамыз ғой, сол жерде пайызбен алған кезде, лайфхак ретінде айта кетейін, ипотеканы пайызбен алған кезде пайыздан ешқандай да қорқудың қажеті жоқ. Себебі қазір сіз төлейтін 300 мың теңге, бір жылдан кейін уже 30 мың теңге болып қалуы мүмкін. Сол үшін де ең ұзақ мерзімге алсаңыз болады, және де пайызынан вообще ешқандай қорқудың қажеті жоқ. Және еңбек ету керек деп ойлаймын. Жайдан жай аспаннан үй салбырап түспейді. Еңбек бәрін жеңбек, жай ғана диванда қол қусырып отырып үйді армандап қажет емес деп ойлаймын. Диван мен жамбастың ортасынан үй ұшпайды, ақша ұшпайды. Сол себептен еңбек етсең барлығына жете аласың деп ойлаймын. Есесіне ол өзіңнің отбасың, шаңырағың болғаннан кейін 300 болсын, 400 болсын, ол соманы төлеуге сізде күш қуат пайда болады.
Иә. менің ойымша. Және де мысалы кейбір адамдар жүреді ғой, жаңағы банкке барады да, банктың пайызын көреді да, ой, менде бір ғана банктен осылай деп айтты деп көңіл күйін түсіріп кетіп қалады, маған әлі қайда 10 жылсыз үй ала алмаймын деп. Ондай нәрсе жоқ. Бір жерге бардыңыз ба, ұнамады ма, келесі жерге барыңыз. Бір жерге бардыңыз, пайызы жаңағы сізге тиімсіз болып тұр ма, келесі банкке барыңыз деген сияқты. Біз сияқты, мен мысалы өзім бастаған кезде жаңа отбасы банктен қайтып кетсем болар еді, түңіліп, все, бізге қайда деген сияқты. Бірақ мен іздестіріп, көріп, барлық банкті салыстырып деген сияқты. Содан кейін арасынан тиімдісін таптым. Сол сияқты бір жерден жаңағы көре сала, біле сала, Бәрі сондай деп ойламаңыз. бәрі сондай деп ойламау керек, әрекет ету керек. Бастапқы жарнам жоқ деп те не істемеу керек. Келіп, мүмкін бастапқы жарнасыз бағдарлама шығады. Мүмкін Бар ма ондай бағдарлама? бастапқы жарнасыз қазір Тек өкінішке қана- орай жоқ. Тек 35 жасқа дейін жастарға өте жақсы қарастырылған. Алматы жастары деген сияқты. Иә, Алматы жастарында 10%, бірақ ол жерде де бастапқы жарна бар, бірақ жаңағы арена жүйе жалдамалы пәтер береді қазір мемлекет жастарға, 35 жасқа дейін жастарға. Ол кейін сатып алуға бола ма? Бастапқы жарнасыз. Осы жақында президентіміз сол не бойынша қол қойды. Өзіңізде алып қалуға болады алған жалдамалы пәтерді. Көрдіңіздер ғой, негізі мүмкіндіктер бар. Мүмкіндіктер Оны бар. біз білуіміз керекпіз, ізденуіміз керекпіз. Ізденген жағдайда енді алдыңыздан өзіңіздің қалағаныңыз шығады деп ойлаймын. Үйде отырып ақ еш нәрсені шеше алмаймыз. Интернет бар қазір, Құдайға шүкір, иә. Ғаламторда бұл бағдарламалар негізінің барлығы айтылған ғой. Барлығы бар, Жазылған. айтылған, тек іздену керек. Егер бір жерге жаңағы банкке неге баруға уақытым жоқ деп жатсаңыз, телефон 24/7 қолымызда ғой, былай қарасаңыз, арасында бір 30 минут уақытыңызды қиып, бағдарламалармен танысып, көріп шықсаңыз болады. Иә, Венера, қараңызшы, сіз маған инстаграмыңызды беріп жүрген кезде, мен енді бердіңіз ғой, өз үйім групп деп аталатын кәдімгі парақшаны қарап отырсам, бұл не парақша? Ипотека бойынша көмектесетін, консультация беретін группа, иә? Орталық консалтинговая компания, жаңағы біз енді өзіміз еріншекпіз ғой, біреуге барып, жаңа айтып жатқанда уақыт та жоқ, өкінішке орай уақыты. Сол жағдайда біз сіздердің жұмыстарыңызды жеңілдетіп, тиімді ипотекалық бағдарламаны таңдап, қарастырып, мемлекеттік бағдарламаларға қатыстырып деген сияқты жаңағы сертификат алуға, яғни былайша айтқан кезде банкпен толық сүйемелдеу жасап береміз. Консультация ақылы қанша? Консультация тегін бізде. Консультация тегін, ары қарай сүйемелдеу алатын болсаңыздар ақылы болады. Иә, қанша болады? Орта есеппен баға 300 мың теңгеден басталады. 100 мың теңге. 300 мың теңгеден. 300 мың теңгеден. Банкте, очередьте, кезекте отырмайсыз. Кезекте, банкте, очередьте отырмайсыз. Келдіңіз, консультация алдыңыз, консультация тегін, ештеңе жоғалтпайсыз, тек енді уақытыңыздан басқа еще ол уақытыңыз пайдалы нәрсені алуға жұмсалады. Сол себептен келіңіздер консультацияға. 300 мың теңгенің ішіне не кіреді? 300 мың теңгенің ішіне жаңағы банктың одобрениесі, үй тауып беру, жаңағы құжаттар деген сияқты сондай жұмыстармен айналысамыз. Осымен тамам. Ендеше Венера ханым, тұшымды сұхбатыңызға көп рахмет. Менің ойымша, кез келген осы қарап отырған, біздің Изи қосымшасында қарап отырған көрермен өзін пайдалы ақпаратын алды деген үлкен үміттеміз. Пайдалы ақпараттарыңызға көп рахмет. Мінекей 25 жасар қыз бір аптаның ішінде, мамасы 3 жыл күтіп жүрген үйін бір аптаның ішінде рәсімдеп болды. Іздегені алдынан шығар демекші, әр қазақ үйлі болсын, күйлі болсын деген тілек бізден болсын. Осымен тамам. Көріскенше күн жақсы.